жалғастырамыз премьер министр асқар мамин жұмыс сапарымен батыс қазақстан облысына барды үкімет басшысы өңірдің әлеуметтік экономикалық даму мәселелері жөнінде кеңес өткізіп көлік тұрғын үй инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым және агроөнеркәсіптік кешен жобаларының іске асырылуын тексерді аймақта осы бағытта алдағы 5 жылда 141 жоба іске аспақ 2.4 триллион теңге инвестиция тарту көзделген оның 80% жеке меншік капитал сондай ақ премьер министр мұнай газ химия өнеркәсібін дамыту бойынша отандық шетелдік инвесторлармен кеңес өткізді жұмыс сапары аясында асқар мамин орал қаласындағы халықаралық әуежайды реконструкциялау барысымен танысты мұнда жылына 400 мың жолаушыға дейін қызмет көрсетіледі нысан осы жылы желтоқсанда пайдалануға берілмек сондай ақ премьер министр батыс су арнасы кәсіпорындары мен жайық ет кәсіпорындарында теректі ауданының тұқбай ауылында болып нұрлы жер бағдарламасы шеңберіндегі тұрғын үй инфрақұрылымының құрылысымен танысты